алда көретіндеріңіз Хит ТВ арнасында. Белгілі әнші Жеңіс Қақова қазіргі сахнадағы жастардың мәдениетіне көңілі тола ма? Беттер табақтай, қарындар қабақтай болды. Не болса соны айтамыз. Оның бәрін өте керегет болып кетті ғой біздің әніміз. Әнші өнердегі әріптестерінің жағдайын қалай екшелейді? Әні көп насихатталған, тойда көп жүрген әншілердің жағдайы жақсы. Тек концерттік әншілер болады ғой. Тұратындай жағдай жоқ дейсіз ғой, тұратындай жағдай жоқ. Ер мінезді қыз үй тірлігіне қалай? Далада батырмын, үйде қатынмын. Өнер иесінің құмай таз ұстауға құмар екені рас па? Балыққа қарағанда, кептерге қарағанда, жалпы жылқы менен ит біздің ұлтымызға жеті қазынаның бірі дейміз ғой. Жеті қазынаның бірі деп бекер айтпаған едім. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Эфирде «Менің өмірім» бағдарламасы, сіздермен бірге Айгүл Ысқақ. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші Жеңіс Қақова. Қош келдіңіз, Жеңіс ханым. Жеңіс ханым, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Сізді көрмегелі біраз болыпты. Қалқалпақтай. Жалпы мен сіздердің бағдарламаларыңызда қатысуға қатты асығып келдім. Ол бағдарламаға емес, саған асығып келдім. Ой, рахмет. Ал енді сізге қалай өзі уақыт кері әсер етіп жатқан жоқ па? Соңғы кезде жасарып, құлпырып, әдемі болып кетіпсіз. Көп әйелдер, жалпы өнер адамдар емес, менің ойымша жалпы әйелдер бала шаға өскенше өзін ойламайды, өзіне көңіл бөлмейді. Өйткені бай, бала, үй, тіршілік, ана бала өскенше ол өзінше бір азамат болғанша, қыз бойжеткенше, ер бала азамат болғанша сол бала, бала, бала деп жүреміз де, расында да өзімізге көңіл. Мен шынымды айтсам, осы балаларым өсіп, маған замечание айтқаннан кейін есімді жидым. Мінекей, дастарханда отырамын ғой. Көбісі солай айтып жатыр. Мен осыдан бір 7-8 жыл бұрын, таза 8 жыл бұрын денсаулығыма байланысты көп дәрі-дәрмекке отырып толып кеттім. Сонан кейін емделіп бастаған кезде, енді ана емделіп шықтым, бірақ жаңағы гормональный неден өзгерістерден толып кеттім да, сонан бір күні ұлым маған келіп айтты, үлкен ұлым. Как раз оқудан келген, сырттан. Мам, сіз қатты толып алыпсыз. Сіз папаның қасында үлкен көрінесіз деді. А менің күйеуім өзі спортшы. Осыдан 28 жыл бұрын сол жігітке күйеуге шыққан кезде, сол салмақ, сол размер, сол дене бітімнің бәрі сол күйі тұр. Сол қалыпта. Сол қалыпа. 28 жылда мен күйеуім беті ғана өзгерді, кішкене әжім түсіп. Ал дене бітімі сол 26-дағы кезінде. Сосын ойланып қалдым да, жаман сол жүрегіме тиіп қалды. Содан мен өзім жаңаға балдар өсті, жағдайды жасадым деп, сол кешкеден шай ішіп, сүтпен шайды ішіп, нанға майды көп жеген болуым керек. Бір жағынан оның жаңа дәрі-дәрмегі бар. Сонымен балам айтқаннан кейін мен аузымды тыйдым. Бір арықтау дәрісін ішкен жоқпын. Не болмаса бір қазір көп біздің әріптестеріміз насихаттап жүр ғой, жаңағы дұрыс тамақтану деген, ана өлшеу деген, ондай болған жоқ. Тек тамақ ішетін тарелкам осы шайдың тарелкасы болды. Сорпа ішсем, мынандай ғана ішем. Сөйтіп жаттығуға отырдым. Жолдасым әйтеуір витаминдер алып берді, андай ағзама кері әсерін тимесін деп, маған көп жаңағы өзі спортшы ғой, ағзаға көмек беретін көп дәрумендер алып берді. Сол дәрумендерді ішіп, денсаулықты бұзбай 20 кг бір жарым жылда тастаған. Мәссаған, 20 килограмм тастап тұрсыз ғой сонда. Сізді шәкірт тәрбиелеп жатқан жайыңыз бар. Қазіргі кезде университетте сабақ береді екенсіз. Қалай шәкірт тәрбиелеу? Қазір онлайн сабақ беремін. Онлайн сабақ бересің. Университеттен семьяға байланысты Алматыға қайтып келдім. Астанада болдым университетте. Ал қазір енді Алматыдамын. Қазір енді онлайн сабақ беремін. Өйткені көп парақшама жазады, сізден сабақ алайық деп едік деп. Сосын бір жерде отырып, ана оқушы қашан келеді деп, оның да уақытын қарап күтіп отқанша, қазір енді
дамыған заманда тікелей эфир арқылы онлайн сабақ берем. Сол сабақтарды алғаннан кейін жеке ауызды қалай ашу, демді қалай ұстау, сахна тілі сияқты ма? Сахна тілі міндетті түрде болады, оның ішінде тағы актерлік шеберлік болады. Неге дейсіз ғой? Өйткені әрбір әнші, әрбір ән бұл кішігірім образ. Мысалы, спектакльдерді 2 сағатта, немесе кинода 1 сағатта образды сомдап шықса, әнші сол әнмен 3 минуттың ішінде сол әннің образын, сол образдағы бұл әннің мағынасын сол айтып тұрған адам сол образға кіріп, соны айту керек қой. Ол үшін, егер де бұл актерлық шеберлігі болмаса, сахна тілі дұрыс болмаса, ол айтылған әнменен жүректі көрерменге, тыңдарманға қалай жеткізе. Сондықтан да әншіге міндетті түрде сахна тілі, актерлық шеберлік міндетті түрде керек. Соны мен көбінесе өзім жаңағы оқушыларыммен сөйлескенде бірінші жағдайын сұрайым, көңіл күйін сұрайым. Ғашықсың ба, қызың бар ма, немесе жігітің бар ма, қалай ол өтуде, махаббат деген бір әдемі сезім ғой. Соны біз бағалай аласың ба, ол сезініп тұрсың ба, әлде махаббат дегенің әшен бір өтпелі кезең ба, соның бәрін мен талқылайтынмын балалармен отырып. Сонан кейін барып ән айтқан кезде сол сезімде орындауын керек деген сияқты. Жүректен жүрекке жеткізіп айтудың өзі махаббат керек дейсіз ғой. Сол балаларыммен әңгімелесетінмін, жағдайын сұраймын. Тағы да. Кейбір балдар сенімсіз болады. Кейбір балдар жаттығу кезінде жақсы ноталарды алып, жақсы ән айтып тұрып, бес мұғалімнің алдына кеп, емтиханның кезінде қалтырап тірілдеп, не болмаса бір точкаға қарап қалады. Мен айтам, сен шықтың ба? Бізге түсіндір не айтып тұрғаныңды. Біз сенің зрителіңбіз. Біз сенің көрерменіңбіз, деп сондай. Сонда балаларым айтады ғой, ой, апай, сізбен сөйлессек жақсы болып қаламыз, сіз не түлкі мұғалымсыз, жақсы психолог екенсіз. Мен айтам, көре-көре көсем болдым дейді, сөйлей-сөйлей шешем болдым дейді. Бізде осы жылдан астам сахнада жүргесін, бізде мы тоже ғадетті психологи де қояды дейді. Енді сізге жеке шығармашылық концерт болмағалы біраз болды. Ой, біраз болды. Бұл менің өте ауыратын тақырыбым. Қазір өзі қырғын, заман қырғын сүрген болып кетті ғой қазір өзі. Өткенде айтып едім, көбінесе енді көп кісінің көңіліне тисе де айтамын, тимесе де айтамын. Есті әндер сахнаның шетінде қалып, ессіз әндер ортаға түсіп алып, қиын болып жатыр дейсіз. Қиын болып біздің көрерменіміздің де тыңдарманымыздың да есін шығарып жіберді ғой. Өзім не істеріміз білмей қалдық өзіміз де тыңдарманда. Сондықтан да бірақ енді әркімнің өзінің көрермені бар. Оған әрине бір міндетті түрде қаражат керек. Қазір енді үлкен өзіміздің республика сарайының өзі ой-ой әкесінің қонын сұрайтын заман болып кетті ғой. Бір күнде 3 миллион деп тұр ғой. Иә. Ол сахна ғана, оның жарығы қайда, оның тағы да тағы әңгімесі көп. Сондықтан да мен ойлаймын енді, онда үлкен сахнаға орынбай, тек бір өзімнің көрерменіме ғана кішігірім түсірілім жасап, соны насихаттасам ба деймін. Солай болмаса енді бүйтіп үлкен сахнаға. Қазір көп менің замандастарымның көбінің әлі келе бермейді. Концерт беруге дейсіз ғой? Жоқ, сахнаны сатып алуға. Сахнаны сатып алуға. Концерт беруге дайын ғой ол кісілердің, бәрінің де әндері де бар, көрермендері де бар. Енді жағдайы келгендер концерт беріп жатыр, қалтасы көтермегендер үндемей жатырмыз дейсіз ғой? Үндемей жатқан жоқпыз, бізде әнімізді шығарып, радио арқылы насихаттауға тырысып жатырмыз. Жеке былай ел аралап, жүзбе-жүз кездесулерде айтылып жатыр енді. Әрине, сіздердің орындарыңыз ол жеке, ол бөлек, сіздің көрерменіңіз де бөлек, ол қазір жастардың көрермені мүлде бөлек. Жалпы ауылды жер, ауыл аймақ сіздерді өте қатты сағынады, іздейді. Сол жақтарға барып та концерт беруге әбден лайықтысыздар ғой. Бірақ сіздер сол жаққа аса бармайсыздар, иә? Жоқ, мен өткенде осыдан 1-2 жыл бұрын Қостанай облысын аралаған кезде тіпті бір алыс районға бардым. Концерт жетте болу керек тұғын. Енді 2 сағат бұрын кеп дайындалып, сахнаны көріп, дыбысты көріп деген сияқты. Сағат 5-те концертке келсем, адамдар толып қапты, есіктің алда толып тұр адамдар, отыр холда. Сосын ойладым, ой, бір біздің концертіміз 7-те тұғын, мына халық 5-те ойлап тұр ма десем, деп шошып кеттім. Сөйтсем, жоқ, біз
соңғы 8 жылда бұндай концерт көрмеп едік, ертерек келіп алдық дейді. Көрдіңіз бір қандай халық сағынады? Сондықтан да әріптестеріме де айтатыным, облыстың орталықтарынан қайтпай, сол түкпір-түкпірді. Баяғыда біз Гүлдер ансамбльде жүргенде түкпір-түкпірді аралап қайтыңыздар. Мен бірінде айтып бірінде кеттім, ойым жүректе мен. Сол бұрын Гүлдер ансамблімен жүрген кезде біз ауылдың отделениесіне дейін баратынбыз. Мен өзім кішкентай кезімде Қызылорда облысында, Тереңөзек ауданында мәдениет үйінде жұмыс жасаған кезде біз сол өзіміздің ауданның совхоз отделенияларын тіпті күрішшілерді аралап қайтатынбыз. Гүлдер ансамбльдерімен жүрген кезде сондай-сондай болатын. Енді соған қайтып көшу керек болып жатыр. Әрине, ол деген халықпен тікелей байланысқан. Әрине, ол сезім тіпті басқаша. Иә, ол халықтың қалаға қолы жетпейді, яғни қалаға келіп мына дворецтен билет алудың өзі анау-мынаудың қолынан келмейді. Әрине, әрине. Ал сіздер барып алдына ән айтып, ауылына барып тұрсаңыздар, неге келмеске? Қазіргі жастардың деймін да, сахнада жүрген өз-өздерін ұстау, ән айтулары сіздің көңіліңізден шығады ма? Жақында ғана бір концерт болды. Қай концерт екенін де айтпаймын. Түсін түстеп атын айтпай-ақ қояйын. Ол ұйымдастырушының да көңіліне кеп қалар. Жақсы концерт болды. Негізі жақсы концерт болды. Көзді жұмып отырып тыңдау керек болды, бірақ. Неге дейсіз ғой? Сол өзін ұстау білмейтін біздің жастардың ортасында өзін ұстау білмейтіндер көп болды. Бір 6-7 әнші ойымнан шықты. Өзімнің қатарлас. Өзімнің кейін ізбасарларым. Сахнада 20 жыл жүрген әншілер көңілімнен шықты. Өздерінің дене бітімінің ұстауы, өздерінің сахна деген құрметі, мәдениеті, киім киісі, тұрысы, халықпен жұмыс жасауы жақсы болды. Ал көбіне 5-6 жылдың көлемінде сахнада жүргендер, 10 шақты жылдың көлемінде жүргендер, 10 жылға дейінгілер тойда жүргендей болды. Өйткені той арқылы шыққан болу керек көпсі. Айқалап қойды, қолдарыңыз қайда деген сияқты. Оның өзінде мәдениетті түрде жеткізуге болады ғой. Сосын бәрі қарындары тоқ екенін көрсетіп қойды. Айтсам, грубо болып кетпей ме? Кетпейді, айта беріңіз. Беттері табақтай, қарындары қабақтай болды. Этика. Эстетика. Эстетика деген болады сахнада. Баяғыда бізді сахнаға дайындағанда, сахнаға тұмсығы ашық аяқ кем кию болмайды деген. Ана аяғыңның тырнақтары сахнада көрінбеу керек дейді. Енді ол тіпті Совет үкіметінің кезінде ғой. Расында да өте қатты болатын бізде. Дене бітіміңізге қатты-қатты қарайтын. Тіпті біз өнер оқу орындарына, сол театралист болсын, эстрадный студия болсын, емтиханын өткізбейтін. Дене бітімі нормадан артық болса, емтиханын өткізбейтін. Енді ол кеңес одағында тәртіп мықты болды ғой. Енді сол тәртіпті енгізген кезде ғана сахнаға жаңағы бет табақты, қарны қабақты қыздар жігіттер шықпасы еді. Бүгінгі күнде өнерге таласы бар жастар көп. Соған қарағанда ұйымдастыру, конкурс жасау дегендер көбейіп кетті ғой жалпы. Ол жақсы ғой. Сиреп кетті. Сол қаншалықты жақсы, қаншалықты жақсы. Жақсы, дұрыс, көпсінбесін. Бірақ біз көп екен деп, оның барлығын опыр-топырын шығарып, сынауға қажет жоқ. Иә, көп болғандықтан, көп әнші болсын, сондықтан да жаңа бағыт, манера, стиль, ол да көп болады. Өйткені бәрі бір сарында, бір мәнерде айтып жатқан тағы қызық болмайды ғой, сондықтан да біз әр бағытта айтқан дұрыс дейсіз ғой. Айтылғанда дұрыс. Әр бағыттың тыңдарманы болғанында дұрыс. Бірақ бұл менің бағытым, бұл менің осылай бір жаңа бір леп алып келдім сахнаға деп артық қыламды тұртық болдыңда қажет жоқ. Сосын бізде еліктеу көп. Еліктейік. Музыканың сапасына еліктейік. Музыканың сапасына.
музыканың тазалығының сапасына, аранжировка дейміз, сведение дейміз, соған жақсы келдік дейік. Бірақ біздің тәрбиеміздің, біздің табиғатымыздың бөлек екен біз ескеруіміз керек. Соны көрсете білуіміз керек. Сол әдемісін алып, Европаның, Американың әдемі көйлегін алып, бізге кигізсе, біздің өнерге, біздің әнге. Біз аламызды жаңағыдай, бұрын Бонием деген ансамбль шыққан кезде, біз ойбай Бонием дедік, оның не айтып атқан түсінбейтінек қой, біз ағылшынша түсінбейтінек. Сонда менің әпкем, тіл маманы, француз тілінің маманы, ол ағылшын тілінде білетін, сол кезде айтатын, сендер білесіндер ма, мынаны айтып атқан әннің түк мағынасы жоқ. Деп, енді ол заманның қыздары, 80 жылдыңғы бойжеткендері Шәмшінің әнімен, тіпті сол Алла Пугачеваның әнімен, София Ротарудың әнімен тәрбиеленген жастар, әрбір әннің мағынасын біліп, бағалап қалған жастар, ана Бонемнің әнін перевод жасаған кезде, мыналар ше, не болса соны айтып тұр ғой, тек әні ырғағы әдемі деген. Біздің де әндеріміз қазір соған, сол киімді киіп жатыр. Не болса соны айтамыз. Оның бәрін өте керек етіп кетті ғой біздің әніміз. Қазір енді ойбай жеңіс солай деп жатыр деуі мүмкін, бірақ енді оны қазір 5-ші класстың балдары да айтатын болды. Өйткені оны біз әнге қосып жүрміз. Оны біз насихаттап қойдық болды. Сондықтан да оны қою керек. Ол бізге ешқандай жақсылық алып келмейді. Біз қайта сол тазалығымызбен, әдемі табиғатымызбен, жақсы сөзімізбен сол Американы, сол Россияны, сол батысты біз өзімізге қаратуымыз керек қой. Мыналардың сөздері қандай әдемі, мыналардың әндері қандай әдемі, мыналардың сөздері қандай мәдениетті деп біз соны өзімізге тартуымыз керек қой. Біз неге жамандықты насихаттауымыз керек? Біз әдемілікті насихаттауымыз керек қой. Дұрыс айтасыз, сізбен келсем. Енді бұрынғылар бізде өнер жолы қиын жол деп айтатын, қазір қайта өнерлі болу ең оңай жол болып кеткен сияқты, әнші болу қалай қарайсыз бұған? Бұл жерде оңай емес әнші болу, қазір тіпті оңай емес. Өйткені қазір хитменнің кезі болды. Иә, дәл солай. Хайптың кезі болды. Хайп болып қазір миымыз майып болып отыр біздің. Дұрыс айтасыз. Бәріміз басымызда уже жарты басып кеттік бәріміз. Баяғыда жарты бастайса күлетін, қазір сахнада жүрген италанған көпсе жарты басты. Дұрыс айтасыз. Ол үшін мені қазір атарға оған таппайтындар болуы мүмкін. Атсаңдар, атыңдар көрек. Бірақ оны мен айтпасам, Роза Рымбаева айтпаса, Нағимес Халиева айтпаса, Мақпал Жүнісова айтпаса, кім айтады? Дұрыс айтасыз. Сондықтан да айтуымыздың кем жоқ, оған тыңдап жатқан жастар болса. Бірақ жастардың ішінде де бар жастар, жақсысы бар. Мысалға маған қазір Шохан Уәлихан деген бала жақсы ұнайды. Ол Шохан Уәлиханның әндерін қарап отырсаңыз, мәдениетті, кәсіби деңгейі жоғары, әнінің де әдемі үні бар, сөзінің де қандай әпедемі мәні бар. Ол баланың жаңағы апама сені келінің алып берерім деген әнінен құлағым прямо радиодан естіп қалып, ойпырмай мынау кім бала деп. Сөйтіп тыңдап-тыңдап қарасам, өзіміздің Қызылорданың Жаңақорғанның баласы екен. Бәсе деп соған тіпті кәдімгідей марқайып қуанып қалдым. Неге? Осы біздің ауылдың балдарының мәнді де сәнді ән айтып жүргенде. Бар балдар, жақсы балдар. Бірақ біз сондай балдарды көп насихаттамаймыз да, жаңағыдай кілең. Жын-жыбырды насихаттаймыз енші, бір сөзбен айтқанда. Жын-жыбырды, есі алаңдарды. Енді мұнан қараңызшы, актер әнші болып жатыр, әнші актер болып жатыр, әншілер жаңағы журналист тілші болып жатыр дегенде. Оның ішінде өзімде телевизорші болып кеттім. Бәрі бит бір-бірімен сапырылысып жатыр. Бұл қаншалықты дұрыс дүние жалпы? Әркім өз орнын білу керек сияқты. Міндетті түрде әркім өзін білу керек. Әрине, актерлардың ішінде де керемет әншілер бар. Журналистердің ішінде де әпедем әншілер бар. Актерлардың ішінде де, әншілердің ішінде де, кейбір журналистердің сөзін аузынан жұлып алатында бар. Актерлар әншілер бар дейсіз ғой. Ол неге байланысты? Ол білімге байланысты. Біз әрбір, біздің түбірі мектебіміз дұрыс болды. Мен өзімнің мектебіме
өте-өте ризашылығымды білдіремін. Өзім мектебімді, өзім оқыған, білім алған ұстаздарыммен мақтанамын. Ол кісілер бізге дұрыс дәріс берді. Біздің фундаментіміз дұрыс болды. Кішкене сөзімізді ойланып сөйлейтін, айтеуір ойымызды жеткізе алатын болдық. Кеше осы 8 март күні бір концертте маған бір журналист қыз келіп, мынандай сұрақ қойды. Қазіргі әншілердің қалай деңгейі жоғары ма, әлде бұрыннан келе жатқан әншілердің деңгейі жоғары ма деп маған сондай сұрақ қойды ғой. Сосын мен оған өзіне сұрақ қойдым. Сіз қандай мағынада сұрақ қой, деңгейдің артында қандай сұрақ бар дедім. Кәсіби әнші ретінде ма? Әлде тұрмыстық жағдайында ма дедім. Оның сұрағын өз дұрыс емес болып тұр ғой. Қай деңгейді сұрап тұр ол менен? Тұрмыстық жағдайын сұрап тұр ма? Әлде кәсіби әншілік маман ретінде деңгейін сұрап тұр ма? Деп едім, ол күлетті операторға қарайды. Енді сонда журналистерге қарағанда, Аллаға шүкір, мен одан дұрыс журналист ма деп қалдым ше? Дұрыс жүргізуші ма деп қалдым. Сондай ғой, қояр сұрағын білмейді көбінесе. Сосын келіп алып, 4 жыл Ұлы Отан соғысы қанша жыл болды дейді. Мен басында ойланбасам, 4 жыл дедім. Сосын ол қанша күн дейді, ой айналайын мен саған математикпін ба дедім. Сен өзің білесің бе сол Ұлы Отан соғысы қай жылы басталып, қай жылы біткенін. Ол Ұлы Отан соғысының пысымыласының бомба тастаған кезі 39 жылдан бастап пысымыласы басталғанын білесің бе сен деп. Оның өзіне сұрақ қойып, шляпасын терісінен алдырып кигізіп жіберген болатынмын. Сондықтан да менің сенің сұрағыңа жауабым, бұл жерде кім болса да білімді болу керек бірінші. Анау мектептен бастап білімді болу керек. Ол бірінші қазақ әдебиетін білу керек. Қазақ тарихын білу керек. Жалпы баяғыда біз СССР тарихын, бізде история КПСС дейтінге дейін оқытатын еді ғой. Қазір Ленин что ли дейді. Бұл Ленин бабамыз деп келдік қой осы күнге. Біз совет үкіметі кезінде баяғыда мынандай ән бар еді. Бұл Ленин бабамыз, бұл Ленин данамыз дейтін. Сөйтіп бізді миымызды айналдырып жіберген заманнан қазір Аллаға шүкір, сонда да біз өзіміздің рухымызды, өзіміздің тарихымызды жоғалтқан жоқпыз ғой, менің замандастарым. Сол 86 жылы Ленинді бабалап тұрса да, алаңға шығып, әр ұлттың өз ұлты басқару керек, әр ұлттың өзінің басшысы болу керек деп 86 жылы ұрандатқан менің замандастарым тәуелсіздіктің пысымыласын бастаған. Сол Ленинді бабалап жүрсек те, өзіміздің ұлтымызды, өзіміздің дәстүрімізді, өзіміздің тілімізді жерге қаратқан жоқпыз. Өзіңіз аузыңызда, өзіңіз айтып отырғандай, YouTube каналынан тамаша бір бағдарламаңызды аштыңыз. Иә, Жеңіс шоу. Иә, Жеңіс шоу деген. Тілі мірдің оғындай Жеңіс ханымның бұл бағдарламасы не себеп тоқтап қалды? Тоқтаған жоқ бұл. Қазір басқа форматта жасап жатырмыз. Өйткені ол бағдарлама қазір екеуміздің бағдарламамыз деп отырды, сенің бағдарламаңдай. Ол Аман Тасығанның бағдарламасындай. Ол Мұхит Сапарбайдікіндей. Бәріндей болып кетті. Бірдей болып қалды. Ал енді мен концепциясын өзгертіп, басқаша жасап жатырмын. Сондықтан да кішкене ғана тоқтап тұрмыз. Ол қалай болатын, тағы да бұл Жеңіс шоу деген бұл менің шоуым емес, бұл сіздің жеңісіңіздің шоуы. Ол ана Аман Тасығанның жеңісінің шоуы. Ол Роза Рымбаеваның жеңісінің шоуы. Сондықтан да сол маған келген қонақтардың жеңісі. Өйткені жаңа өзіңіз әңгіме басында айттыңыз, қазір бүкіл халық, бүкіл атана балаларын әнші қылғысы келеді. Иә. Содан біз алыстауымыз керек. Ол бір сахнаға әнші қойып кететін болды деген мағынада емес, қорқыныш емес. Бұл жерде басқа маманды иелері бар екенін мен ашуым керек. Мен неге бұл бағдарламаны қазірден бастап, енді басқа маман иелерімен бастайым. Өйткені мен әңгіменің шыны керек, өзіңнің бағдарламаңды насихаттау үшін бірінші танымал түрден бастау керек.
танымал адамнан бастау керек. Қосып қалған кезде, анау пәленше ғой деп қарайтындай. Ал біз әңгіме барысында енді менің мақсатым басқа маман иелерін. Мысалға менде көп деген дәрігерлер бар. Талай қиындықтан өтіп, мысалы шетелдерде оқып келіп, өзінің сол жаңағы маманның шебері. Менде мұғалімдер бар. Менде бизнесмендер бар. Менде тіпті спортшылар бар танысын. Танитын. Соларды насихаттауымыз керек. Мысалы, бизнесмен тіпті жоқтан бар жасап, көтеріліп, үлкен, мысалы, қаншама адамдарға, қаншама біздің қазақстандықтарға жұмыс орнын ұсынып отқан қаншама біздің кәсіпкерлеріміз бар, жоқтан көтеріліп, қаншама қиындықтардан өткен. Солға біз соларды насихаттауымыз керек. Неге? Өйткені біз білуіміз керек. Бәріміз әнші болсақ, сиырдығым соғат, нандығым көмет, үйдігім салат. Қазір қарап отырсаңыз, көп мамандықтарда көп білімсіз кәсіби деңгей төмен мамандық иелері бар. Ол неден? Тағы да біздің сол мамандықта ақсауынан. Ол жерде мұғалімдердің, ұстаздардың көбісі жаңағы бизнеске кетіп қалған. Не болмаса, сол маман иелері өте аз. Біз соны оқытуымыз керек қой. Бізге керек қой басқа мамандар. Яғни сіздің бағдарламаңыздың нақты форматы, яғни басқа да мамандықтарды мықты ретінде, әншіден басқа да мықты... Басқа мамандықтардың жеңісін көрсетіп. Иә, сондай жеңісті көрсетіп. Мына өсіп келе жатқан ұрпаққа соны сабақ қып көрсету. Айналайын, көкемау, мінекей, сен неге осында болмайсың? Мысалы, көп жастар болады. Машина өңдеген ұнайды біреуге. Машинаны ремонттаған ұнайды, біреуге тігін-тіккен ұнайды. Бірақ олар... Осы жұмыспен де жеңіске жете аласыз деген мағынаны білдіңіз келеді ғой. Тек сахнада әдемі болып, ән айтып жүрмей-ақ, мынандайда жұмыстар бар деген сияқты насихаттағыңыз келеді ғой. Иә, жалпы дұрыс айтасыз, мысалы, біздің спортшылар, біздің жаңағы жеңіске жетіп жатқан жаңағы ұстаздарымыз бар, яғни үлкен-үлкен дәрігерлеріміз бар, соларды көбісі бағаланбай жатады ғой, енді шыны керек. Тек қазір әртісті бағалап жатады, әншіні бағалап жатады. Тек сол әртіс ұшқанын түскен, оған менің де әріптестерім Өмінің кінәсі бар. Ішіп отқан тамағына дейін салып қойады. Сосын бар, мен ойлайым, ол өте дұрыс емес. Бір ауылдың бір түкпірінде сондай тамақты армандайтын адам бар. Зачем? Неге мазақ қылғандай боласың да оны? Қажет не оны? Қажет жоқ оны. Дұрыс айтасыз. Сіз бөлісіңізге болады. Мысалы, элементарына тамақ жасаған. Мен де тамақ пысыра алам дейтін болсаңыз, мен өзімнің осындай тамақ жасаған, менен сіздермен бөліскім келеді. Мынау менің жақсы көретін тамағым, сіздер қалай жасайсыздар, мен осылай жасаймын деп бір түсіру көріне олады. Одан қайта көрермен өзіне жақсы информациялар. Айтпақшы, мен етті асқан кезде бұлай асатын едім ба? А бұл бұлай асады екен ғой деген сияқты. Нанын, қамырын, сұрпақ елейм, жұмыртқа қосып. Мысалы, бір қара соғы елуі мүмкін. Сол сияқты сонымен бөлісуге болады дегенім ғой. Иә, сондай бір пайдасы бар дүние дейсіз ғой. Енді көрдіңіз бе, неге әнші болғысы келетін себебі, сіздердің жаңағы жеке парақшаларыңызға қарайды да халық ойлайды. Ой, осылар астан кестен өмір сүріп келемет, астан тек, қарны тек, киімі бүтін, әшейін жағдай жақсы бес. А десе болды, ақша түсе береді аузына дейді олар. Ал шын мәнісінде өнер адам жағдайлары жалпы қалай қазіргі таңда? Өнер адамдарының жағдайын мен сізге айтып берейін. Тағы да ол менің әріптестеріме біреуіне ұнайды, біреуіне ұнамайды. Ұнаса да айтайын, ұнамаса да айтайын. Әні көп насихатталған, тойда көп жүрген әншілердің жағдайы жақсы. Тек концерттік әншілер болады ғой? Иә, концертке ғана шығып. Концертке ғана шығатын. Ол концертте ақша төленбесе. Иә, ол концерттің көбісі ақша төленбейді. Эфирге халқым мені ұмытып кетпесін деп эфирге шығатын концерттерде, ақша төленбейтін концерттерде жүретін көп әншілердің. Мен айтқандай, дәл өйтіп
Құтыратындай жағдай жоқ дейсіз ғой? Құтыратындай жағдай жоқ. Енді Аллаға шүкір, енді ел қатарлы өмір сүріп жатыр. Бірақ жаңағыдай күнде апта сайын Дубайға ұшып, не болмаса жаңағыдай апта сайын машина ауыстырып, не болмаса таңертең кешкен ресторанда тамақтанатындай әншілерді мен айта алмаймын. Ондай болса бір 5-6 бар шығар бізде. Қалған қанша әнші бар Қазақстанда? Бір 300 әнші бар шығар? Есептік көрдіңдер ма? Или 500-ге жеттік па уже? 500-ге жетіп қалдыңыз. 500-ге жетіп қалдық па? Ал көп жас әншілер тапқан таяғын клипке салады да, мен соныменен қазір ойбай, мен осы клиппен шықсам керемет, мен а десем аузым ақша түсе береді деп ойлайды да, сол клип қалады, сосын ол қайтадан тойарлап кетеді. Сондықтан да бұл әннің насихатына байланысты. Ал бізде көп әндер насихаттайтын. Сіздер шырақтарым. Жеңіс ханым, сіз сырт көзге ер мінезді көрінесіз. Ал үй тірлігіне қалайсыз? Үй тірлігіне бізді Қызылордада ауылда жүргенде шешеміз есімізді білгеннен тақылдатып қадап тастаған ғой. Үйде өте немен. Әр зат орнында тұру керек. Балаларымның есін шығарып жіберем. Сосын айқайлаймын. Барсам. Со, күйеуім айтпақшы. Ойбай, сен айқайлағанда балалар түгілі өзімізде тыпырлап қаламыз деп. Мен айтам, онда әр қайсы, енді ер азаматтар ғой біздің үйде. Ер балалар. Аяғым дұрыс, аяқ киімім кіргеннен аяқ киім дұрыс шешілмесе, мынау не деймін ғой сразу. Сондай. Кейде ана балам айтады ғой, ой мама, сен андай слишком тазалыққа сондай қаттысың дейді. Сосын жаңа үйде көмекші қызым бар. Оған да қаталдаумын дейсіз ғой. Қаталдаумын, иә. Құрметіңізге арнап, Алматы ресто барын алғысымызды айтқымыз келеді. Сіз келіп атыр деп осындай тамаша ас мәзірін дайындап алып келген екен. Ой, рахмет. Ал ауыз тиіңіз. Әңгіме соғып отырып, тамақ ішіп отырып. Иә, масқара ғой. Өмірімде бірінші тамақ ішіп отырып, сұхбат берейін деп отырмын. Жалпы сіз иә, Инста парақшаңызда жақтырмаймын, маған жалпы ол ұнамайды депсіз. Енді дегенмен мына бағдарламаға келгеннен кейін әр қазақ төріне келген қонаққа міндетті түрде шай беріп нанау сыйтады. Ал бізде Алматы рестораны осындай ас мәзірін дайындап алып келді. Керемет. Алғысымызды айтамыз. Үйде мен жалпы далада батырмын, үйде қатынмын. Міне. Әңгіменің қысқасы, тоқайтары. Көктем шықса, самауырын алып далаға шығарамын. Сексеуілді өзім пұтаймын. Өйткені менің балаларым қаланыкі ғой. Бір күні кішкентай ұлым сексеуіл жарам деп қабағын жарбаған, сонан кейін жоламай ақ қойшы дедім. Үлкенім былай пұтап, үлкеніме балтан ұстауды өзім үйреттім. Жолдасым біздің енді кешке дейін жұмыста жүреді, онша үй шаруасына жаңағыдай қызықпайды. Ал мен қызығамын. Мен сол тіпті кейде балам есіктің алдында шөбіреді ғой жазда. Берші мен орайын деп, сосын кейде өзім қызығып кетемін. Ал сосын балалар кейде бір уақытында жасай қоймайды ғой.
сол кезде өзім кірісіп кетемін, сол мама, мама қойса көршілерді ұят қой деп, мен айтам, көршілерді ұят болса, уақытында шөбіңді орып тұр деп. Гүл өсіресіз? Гүл өсіремін, гүлді жақсы көремін. Жалпы мен сыртқа былай мықты қатты көрінгенмен, менің жүрегім өте нәзік. Мен гүлдермен сөйлесем. Үйде 77 түп гүлім бар. Мәссаған, қандай күшті. О, талы да бар, гүлі де бар. Өткенде парақшама бір мақтанып, өзімнің жа гүлдерімен салсам, бір оқырманым. Гүлдеріңіз ұжыс қой неменесін көрсеткен, сіз дейтімен әйтем, ой, құдай, ай. Адамның да бәр сұлу емес қой. Сол сияқты жүрек сұлу болу керек деймді. Жаңа күн бөлейді жаңа нұрға, от шағып жанарыма. Ризамын әр күніме, кеше мен бүгінге, ертеңім жаңа. Жаңа күндер өтуде қасқағымдай, балдәурен жас шағымдай. Қуаныш бақыт бенен, жарасып уақыт бенен, келемін алға. Өте көңілді, сондай бір көңіл күйіңіз әрқашанда бес болып жүретін әншілердің бірісіз ғой. Бірегейсіз, иә. Ашуланған сәтте қалай өзі жалпы өзіңізді? О, мен ашуланғанда жолымда тұрмаңдар. Баяғыда әкем марқұм сондай еді менің. Менің әкем спокойный кісі болатын, о кісіні көтерілу қиын болатын. Бір көтерілген кезде, ой-ой-ой, көршінің үйінде жүретін деді шешеміз. Мен де көп шыдаймын. Мен негізі өте шыдамды адаммын. Мен үйдің тазалығына, мына неге шыдамсызмын, бірақ мына адамның мінезіне, мынандай бір жағдайлар болып қалады ғой, бір конфликт кезінде мен бетіп а-а деп шашым жайып жіберіп ұрысуға дайындалмаймын. Мен көп шыдаймын, тыңдаймын, көп тұрамын. Сосын кейінгінде жіберемін сосын. Үйде жаңа басқа әріптестеріңіз мысалы сіздің балық асырайды екен, кептер асырайды екен, ал сіз ит асырайды деп естідік. Бұл қаншалықты рас? Ол ит менің ұлымның иті. Аха. Ол ит балам тамақ ішуге болады ғой? Болады әрине, ас болсын. Ол итті кішкентай күшік кезінде менің Марат деген інім
мен айтқам, менің балама күшік керек, мен балам күшік армандайды. Әр бала өз бір деген армандайды ғой. Енді баланың арманын орындамаған мен үшін өте. Мен өзіме солай, сондай адаммын. Мен айтқанды орындаған жақсы көрем. Баланың арманын тіптен дейсіз. Иә, баланың арманын тіптен. Өз екі ақ түйірі баламның мен несін орындамасам қалай ол? Арманын, тілегін. Иә, арманын орындамасам, иә, тілегін. Сөйтіп сол итті кішкентай аппақ кезінде 15 күнді күшік қылып алып келген болатын. Сөйтіп ол күшік өсіп келе жатқан кезде балам шетелге оқуға кетіп қалды, 5 жыл сол жақта жүрді. Енді ол итті балам тік екен, балам ғана бағу керек демейсің ғой, өзім бағам. Ол итке ақырында өзім бауыр басып қалдым. Ол кіп кішкентай болып қолыма келген кезде күшік қой, бала ғой ол да. Жануардың баласы ғой. Жаңа бүйтіп тұмсығымен жаңағы емшегіздей түсті дейді жаңа. Соған ол соскімен сүт бересің, оған не бересің. Ол да 2 сағат сайын оянып, қызық ай табиғат. Ана күшіктің өзі адам сияқты 2 сағат сайын оянып тамақ сұрайды. Сосын дәретсіндіреді. Оны барамда тосам ол байқысты. Одан тамағын беріп сосын ұйықтатам. Ол өсе келе сосын үйде жүгіретін болды. Содан оны далаға шығардық. Ол да үйде үйреніп қалған күшік далаға шыққаннан кейін үйге кірем деп бәле қылды. Ол сен төбетті ала үйде ұстайсың. Әй, өйтіп бүйтіп әйтеуір далаға үйреттік қой. Қазір мені көңіл күйімді қатты сезеді. Сосын мен еркелетсем, отыр десем отырады, жат десем жатады. Сосын келе ғой ішіңді сипаймын десем, шалқасына түсіп қолын былай ашып жатады. Кішкентай кезінен үйретіп қойғам солай. Жалпы бұл жылқы мен ит қазақ халқына жақын жануар ғой. Балыққа қарағанда, кептерге қарағанда, жалпы жылқы менен ит біздің ұлтымызға жеті қазынаның бірі дейміз ғой. Жеті қазынаның бірі деп бекер айтпаған, иә. Стилистіңіз бар ма жеке? Стилистерім бар, біреу емес, бірнешеу. Бәсе, көрдім. Бәрі достарым. Өзімнің де талғамым жаман емес негізінде. Өте жақсы деп айтсаңызшы. Иә, сондықтан да шығар, стилистермен доспын, өйткені олардың жұмысы ұнайды маған. Сол менің ең бірінші стилистім Кенжебек Каденов. Қазір ол Астанада. Қазір мында Ғазиза бар, Болат бар, Жанна бар, Жанат. Сосын өзімнің киім тігетін Ерлан Жолдасбек. Сосын қазір Жанара Жекен деген стилист қыз бар тағы да. Ол да барлығы достарымыз. Бір ойымыз бір жерден шығатын бір сондай жақсы шығармашылық байланыста кісілер. Сосын мысалы мен келімді маған бірдеңе жасашы деймін мысалы үшін. Осындай бір сосын мен қорықпаймын. Өзгеруден. Өзгеруден қорықпаймын. Шаш үлгісінен болсын, киімнен болсын қорықпаймын. Кейде мынадай бір ашық киім, декольте киім ғой. Сол кезде қырылып атады оқырмандарым. Жасыңа сай емес, иығыңды ашып апсың, жастарға не өнеге бересің? Мен жастарға беретін өнегем, елуге келсең де қыз екеніңді ұмытпа. Түбірің қыз, әдемі болып жүруің керек. Ол айналаңыздағы достарыңыз үшін, қоғам үшін, және де отбасындағы балаларың үшін, күйеуің үшін әдемі болып жүруің керек. Неге? Жас ол мысалы айтатын болсақ, Роза Бағланова апамыз 90-ға дейін бойын тік ұстап, маникюр деген мынандай, бет деген мынандай, корсетті киіп, бойын тік ұстап, кішкентай жігіттерге балам деген кісі емес ол кісі, братишка дейтін. Роза апай десең біле қалатынсың, Роза Тажбаевна. Өйткені әйел адамы әрдайым сондай болу керек. Мен мысалы шешем 85-те. Қызау десем, мәз боп қалады. Дауысыз жарқын-жарқын шығып, әдемі киім киген жақсы болады, әдемі болып жүрген жақсы болады. Неге? Өйткені ол өмірі оның. Ол табиғат, біз әйел айтады ғой, қыз елдің көркі, гүл жердің көркі дейді. Біз түбіріміз, қыз болғасын, біз әйел болсақ та, ана болсақ та, өзімізді әпедемі бойымызды тік ұстап, өзімізге қарап жүргенге не жетсін. Сондықтан да стилистке бару керек. Өзіңнің талғамың жетпей жатқан жерін стилист толықтыру керек. Мен өзім талғамым бар бола тұрса да, мен стилистерге жүгінем. Былай көрекші дейді, көр деймін.
Ғани Құлжановпен 15 жылдан бері доссыздар, жақсы араласасыздар. Осы сәтте, яғни сіздердің араластарыңызды жалпы жолдасыңыз қызғанбайды ма? Тұра тұрыңыз, 15 жыл емес, 35 жыл. А, 35 жыл. Үм-үм. 15 жасыңыздан бастап. А, солай десейші, 15 жасыңыздан бастап. О баста жолдасым кішкене қызғанды. О қызғанған білдірмейді мен күйім. Ол кезде біз бәріміз жатақханада тұрамыз. Мен бірінші қабатта, ол төртінші қабатта. Ғани. Ол кезде Мұхтар Әуезов театрында жұмыс жасайды. Театрға бара жатқан кезде менің үйім, менің бөлмем үстінен өтеді. Женка қалайсың деп қайтып келіп, Женка не қылатсың деп кіреді, әңгімесін айтады, газет оқиды. Менің үйімде көп газеттер тұрады үйде. Сол газеттерді оқиды, қымбат-қымбат газеттерді оқиды. Ғани айтады, ой, сенің күйің жақсы болды, мына газеттер сатып алмайтын болдым, сенің үйіңнен оқып кететін болдым деп кейде алып кетеді. Сонан бір күні күйімнің бір оқып бітпеген газетін таппай қалды да, ана газетімді көрдің бе деп. Мен маған Ғани алған шығардым. Сол Ғанияң бәле болды ғой, немене жылдың деп күле береді, газетіме тиіспесін деп. Соған повод болып тұрды да оған. Мен түсіндім оны. Немене жылдың деп күле береді дегеннен кейін сөз болды. Айналайын, көкем ай, осы жерден келісіп алайық. Мен Ғаниді 11 жыл білемін. Сол кезде 11 жыл білемін Ғаниді, күйеуге шыққан кезімде. Сізді ағай, 1,5 жыл білемін. Сізбенен алдағы уақытта тіл табыспай, бір құдай біледі. Ажырасып кетіп атсақ, сен маған ешкім болмайсың. Ағани менің қасымда қалады, дос болып, дедім. Ақылы бар жігіт қой менің күйеуім. Білімді, өзіне сенімді, спортсмен. Көзіме бітіп қарады да түсінді. Ал Ғани да енді қазір оқысында отбасы бар. А, Ғанидің келіншегі. Ол обастан түсініп қойған ғой. Өйткені ол мені көріп тұр ғой, менің мінезімді. Мен деп майысып тұрған жоқпын ғой, деп тұрмын ғой оған. Достықтарыңызға сонда 35 жыл, е? 35 жыл. Енді жалпы әйел адам мен ер адам дос болмайды деп жатады ғой, енді сол осы достықты дәлелдеп тұр ғой. Талай әңгіме болды, тіпті театрда жүрген кезде Ғаниға бір кісілерге байып, сендер қойсаңдар, екеуі ашық жүріп жасайдыңдар ғой деп. Кіммен деп, Жеңіс бәлсе, дейді, мен айтым, айтпын өсе, әңгіме қыла берсін дейді, қызық қой дейді, сөйтіп тарқылдап күлеміз. Сондай күлеміз арасында тырқ-тырқ етіп Ғани айтады, ең бастысы Назгүл мен Тохан. Екеуміздің достығымызды біледі ғой, біледі. А қалғандар айта берсін деп. Сондай қазір мысалы сағынып қалам. Мен оны, ол мен достықтан да жақын болып кетті ол маған. Ол менің бір бауырым сияқты. Үлкен рахмет айтқымыз келеді. Өнеріңіз өрге жүрсін. 60 жыл қызмет етіп атсыз деген жақсы атаққа ие болдыңыз міне. Сахнада жүргеніме 60 жыл болды деп сұхбат беріңіз алдағы уақытта, Құдай қаласа. Алла бұйырса. Сол күндерге жете берейік. Әдемі сұхбаттар, әдемі жаңалықтар көп болсын. Әмін. Алла жазса, қасиетті қара шаңырағыңызға бір киелі келін түсіріңіз. Әмін. Бізге келіп уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет. Қандай болса да қызығы бар, шыжығы бар, бары мен жоғы мен, бұл менің өмірім. Олай болса, құрметті көрермен, келесі сенбіде аман есен жүздескенше сіздермен бірге болған Айгүл Ысқақ.